Zahirlik uğumu degenimiz negiz ateizm emes. Onu köbisi bir ateizm dinge qarşı dep tusunadi. Din memleketten bölek, memleket dinden bölek. Din memleketin isine aralashpaydı, memleket dinning isine aralashpaydı. Biroq qajat bolgan jagdayda memleket dinning üstünden baqlao ornataladi. Ol degen söz бүгінгі таңда жастар бір теріс діни бағытқа бет бұрған болса, үкімет оларға ескертеді. Бауырым, сен адасып жатсың, қателесіп жатсың, дінді теолог мамандардан ізден. Сен мына адамдардан емес, бұлар дін танушы немесе теолог емес. Дінді осы маманнан ізденіңіздер деп ескертеді. Елімізде өмір сүріп жүрген азаматтардың ешқайсының діни сенім бостандығына қол сұғылмайды. Ол да заңда бекітілген, ол да зайырлықтың аясында. Біздің жалпы елімізде өмір сүретін адамдардың діни сенім нанын бостандығына кепілдік берілген. Сонымен қатар елімізде өмір сүріп жатқан сүнниттік ислам бағытына және православиялық христиан дініне негізінде басымдылық береді. Осы екі дін біздер үшін, осы Қазақстан елінің азаматтары үшін дәстүрлі діндер болып саналады. Және осының шегінен шыққан, осының сыртына шығып кеткен діни ағымдардың үстерінен бақылау орнатып, соларға бір ескертулер жасап, немесе қылмыстық кодекс бойынша, экстремизм, терроризм баптары бойынша іс қозғалады. Олар біздің қоғамымызда жалпы теріс әсер етеді. Егер қоғамымыз бүгінгі күннен бастап алдын алу шараларын бастамаса, ертеңгі күні жаңағы бір отбасы оласа, ертеңгі күні екінші отбасы құлайды. Осылайша бір айда бір қоғам құлауы мүмкін, бір жыл немесе 10 жылда бір ел күйреуі де мүмкін.